Биыл Павлодар облысында мерейлі отбасы байқауына 150 жанұя қатысты. Облыстық кезеңге өткен 27 отбасының ішінен Мұхтаровтар әулеті топ жарды. Байқауға қатысушыларға қойылатын басты талап аймақтың қоғамдық саяси өміріне үлес қосу керек. Сондай әулетте ұрпақ сабақтастығы сақталғаны жөн. Осы үдеге сай келген үздік жаңырақ иелерімен тілшіміз Қарлығаш Қасиетова жүздескен еді. 44 жыл ұстаздық еткен Слушаш Қалдыбаева бақытын білімнен тапқан жан. Мамандық таңдауына туған өлкесі, өскен ортасына деген шексіз сүйіспеншілік әсер еткен. Ол бала күннен тарихшы болуды армандапты. Мектепте тарих пәнінен сабақ берген мұғалімдердің жолын қуған шәкірттері де аз емес. Ал жары Алтай Мұхтаров ауыл шаруашылығы саласында еңбек еткен. Бұл отбасы жерлестері қазақтың ақиық ақыны Мұзафар Әлімбаевты ерекше үлгі тұтады. Әркімнің туған жері өзінің Мысыр шаһары деген Мұзарт таудай биік тұлғаны дүниеге әкелген киелі жерде туып өстік. Ал оның тәрбиелік мәні зор, ғибрат сөздерін ұрпақ санасына сіңіруге тырыстық, дейді Слушаш апай. Мектебіміздің жаңағы зал фойелерінде жазылған қанат сөздер осы Мұзафар Әлімбаевтың нақыл сөздерінен алдық. Ол сөздерді оқыған бала болсын, мектепке келген адам, ата-ана болсын, жаңағы сөзден нәр алады деп ойлаймын. Өйткені бірнеше рет көрсең жаңағы сөз көкейінде қалады ол адамның. Слушаш Қалдыбаеваның бастамасымен Жылы Бұлақ жалпы орта білім беру мектебінде Мұзафар Әлімбаевтың дәрісханасы ашылған. Ол бүгінде оқушылар мен ұстаздар үшін рухани азық алатын орынға айналған. Түлектердің де бас қосуы осы сыныптан басталады. Ақын әнге қосқан атақты моралды көлі осы. Слушаш апай мен Алтай ағаның да балалық шағы осы көлдің жағасында өткен. Жылы Бұлақ ауылының қымбат естеліктері туралы Слушаш Қалдыбаева «Туған жер төрім мәңгілік» атты кітап жазып шығарған. Қарапайым ауыл адамдарының өмірі мен тарихи оқиғалар қамтылған көркем туындының жарыққа шығуына бүкіл ел болып атсалысыпты. Тәрбиенің қайнар көзі өзара сыйластықта жатыр. Мұхтаровтар әулетінің ұстанымы бол. Негізі жаңа отбасыда міндетті түрде бір-біріне деген сенімділік пен сыйластық болу керек. Сенімділік пен сыйластық болған жерде ол отбасы сақталады деп ойлаймын. Өйткені отбасында шынаяқ шылдырламай тұрмайды ол кім болсын да. Мысалы ұрысқан жоқпыз, үйткен жоқпыз деп айтады ғой. Ол кез келген жанұяда ол болады ондай оқиғалар. Мұндай жағдайда сабырлық жеңеді, дейді Слушаш апай. Отағасы Алтай Қайроллаұлы мен шаңырақ көтергеніне биыл 44 жыл. Төрт қызды дүниеге әкелген бақытты отбасы 9 немере сүйіп отыр. Қыздарының екеуі білім беру саласында, екеуі мемлекеттік қызметте еңбек етеді. Алтай аға бала тәрбиесімен жары Слушаш апайдың айналысқанын жасырмайды. Мен өзім көбінесе қалқоздың жұмысында болғаннан кейін уақытында болмады, шыны керек. Енді үйге келгенде балаларды бір-бірін тәрбиелеп өсті ғой олар. Бір-бірін жетектеп мектептен келеді, үлкені одан кішкентайы барады. Солай-солай бір-бірін етіп оқыды, үйренді өздері. Қазіргі жастарға оқу керек, білімге көп ден қою керек. Мұхтаровтар әулеті облыстық мерейлі отбасы байқауының жеңімпазы. Білім мен тәрбиені қатар қойған шаңырақ иелері қазақы салт-дәстүрге де берік. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар облысы.